Қасым Жомарт Тоқаев бүгін корольдіктің 20 ірі компаниясының өкілдерімен кездеседі. Арасында Саудияның ұлттық мұнай компаниясы, Сауди Арамканың еншілес ұйымы, Сауди Basic Industries Corporation бар. Мұнай химия саласына маманданған ол әлемнің 50 елінде жұмыс істейді. Екінші мекеме Маадын Тау-кен компаниясы, ол ауқымы жағынан әлемде 10-шы орында. Сондай-ақ жылжымайтын мүлік нарығында үлкен активке ие Ажлан and the Bros Holding Group, Ability Holding мен корольдіктің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ететін нарықтағы капитализациясы 11,5 миллиард долларды құрайтын Салик компаниясы бар. Соңғы екі кәсіпорын Қазақстанның ауыл шаруашылығына инвестиция құюға ниетті. Аталған төрт компанияда корольдіктің экономикасын әр тараптандыруға бағытталған мемлекет үшін стратегиялық маңызы ерекше жобаға кіреді.